Күздің қара суығында көп балалы отбасы далада қалуы мүмкін. Жамбыл облысы Шу қаласында тұратын Тасқайыровтар отбасы 15 жылдан бері әркімнің босағасын жағалап, жалдамалы үйді паналап келеді. Баспананың зарын тартқан жанұя көмек сұрап, талай табалдырықты тоздырыпты. Бірақ қол үшін созар қайырымды жандар табылмай отыр. Атадан жақсы ұл туса елдің қамын жейді, атадан жаман ұл туса елдің малын жейді жақсы. Күміс алқа иегерінің бар байлығы балалары, болмашы жәрдемақы мен зейнетақы тірнек деген тіршілікке сеп. Бәрінен бұрын баспананың жоқтығы жанға батады дейді көп балалана. Нөлевойда оқитын баламның өзіне де бәлінбай ақша керек кітап алу үшін оны бәрінің кісеріксін өткізіп отыр. Балдарының мен бәрі жақсы оқиды. Бір пенсия жетпейді бізге. Отағасы Қазисхан Чернобыль апатының ардагері, денсаулығы жұмыс тұрмақ көп жүрге де жарай бермейді. Баспана сұрап, талай шендінің алдына барыпты. 2002-ден бері сұрап жүр қой, күдер үзіп, анда мында жаздық, бәрі жерден бір хабар келеді. Бір... Үй жоқ, бюджетте ақша жоқ дейді. Өзім үшінші топтағы мүгедек, енді мына екінші топқа шығарайын деп жатыр, январдан бастап. Жұмысқа нем жоқ, өкпе шыдамайды. Көп балалы отбасының жағдайын жергілікті билік жақсы біледі. Азды көпті көмектестік дейді. Алайда баспана мәселесін шешу әзірге мүмкін емес секілді. Отбасының проблемасы бүгін күнге жанұясына пәтер керек болып отыр. Енді бүгін күнге бізде мына мемлекет тарапында езілігінде мұндай пәтерлер болмағандықтан қазір ол кісілер есепке алынып тіркеуде тұр. Шу қаласында қараусыз қалған көпқабатты үйдің бірі қазір қайта жөнделіп жатыр. Келер жылдың күзінде тапсырылмақ. Бірақ Тасқайыровтар отбасына одан пәтер бұйыруы екіталай. Ал әзірге бір анығы көпбалалы отбасы далада қалуы мүмкін. Себебі қазір тұрып жатқан үйінің жалақысын төле алмағандықтан қожайындары босатуын талап етіп отыр. Жалғас Саңғыл, Руслан Сандыбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.